Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрамына ел аумағында орналасқан барлық әскери құрылым кіреді. 30 жыл бір армияның тарихы үшін өте қысқа уақыт. Ал тәуелсіз елдің қарулы күштері тұрғысынан алсақ, оның салмағы бір ғасырға татиттеуге болады. Өйткені жаңадан министрлік құру, елдің қорғаныс доктринасын қабылдау, армияны заманауи құралдармен жарақтандыру, әскердің әлеуметтік және қаржылық жағдайын шешу оңай емес. Мұқым елдің мұғым қалқаны қарулы күштеріміздің тарихы, әлеуеті мен құрылымы жыл сайын жаңарып өсіп келеді. Оның дәлелін еліміздің тұңғыш әскери музейінен көрсек болады. Қазақстан қарулы күштерінің әскери тарихи музейі 2015 жылы 1 желтоқсанда тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен ашылған. Алып кешеннен ел тарихындағы әскер тарихын және қазіргі таңдағы қарулы күштердің әлеуетін көруге болады. Музейде сирек кездесетін экспонаттар қойылған. 8 зал және 14 мыңға жуық жәдігер бар. 20-шы ғасырдың әскери тарихы залы. Бұл жерде Алашорда және Ұлы Отан соғысына қатысты жәдігерлер көрсетілген. Енді бұл жерде де халықтың қызығушылығын, назарын тудыратын жәдігерлер бар. Атап айтқанда бұл Рахымжан Қошқарбаевтың Рейхстагқа тіккен жеңіс туының көшірмесі 2017 жылы біздің музейімізге өткізілген болатын. Және де генерал-майор Панфилов Иван Васильевичтің жеке заттары, бұл қалта сағаты және де партиялық билетінің сырты өте құнды бағалы жәдігерлеріміздің бірі. Келесі зал көне заманнан 19-шы ғасырға дейін қазақ жерін мекен еткен тайпалар, мемлекеттер жайлы мағлұмат береді. Қазақ жерінде әр заманда түрлі тайпалар өмір сүрген. Олардың қару-жарақтары, киімдері археологиялық зерттеу нәтижесінде табылған. Ал мұнда 20-шы және 21-ші ғасырдың қару-жарағы қойылған, бақылау құрылғылары, әр түрлі снарядтар, сондай-ақ танкіге қарсы басқарылатын зымырандар. Бейбіт заманда да қаруымыз сай болса ғана айбарлы екенін анық. Қару-жарақтан бөлек музейде бейнелеу өнері залы бар, портреттер көрмесі. Бұл жерде қазақтың беделді, атақты әскери тұлғалары мен батырлардың портреттері қойылған. 1992 жылдың 7 мамыры тәуелсіз Қазақстан үшін айтулы күн, себебі сол күні тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің 745 жарлығымен Қазақстан Республикасының қарулы күштерін құрды. Дәл сол күні елбасы өзінің 740 жарлығымен тұңғыш қорғаныс министрі ретінде армия генералы, кеңес одағының батыры, халық қаһарманы Сағдат Нұрмағамбетовті тағайындады. Дәл сол айтулы күн осы диорамада көрсетілген. Тәуелсіз ел тарихында тек екі әскери шенді армия генералы атағына ие. Оның бірі біз көрсеткен Сағдат Нұрмағамбетов болса, екіншісі Мұхтар Қапашұлы Алтынбаев. Алдарыңызда МиГ-25 ұшағының кабинасы көрсетілген. Енді МиГ-25 1996 жылға дейін ғана қолданыста болған. Қазіргі уақытта қарулы күштер қатарынан алып тасталған. Алайда бұл ұшақ әлемде ең алғашқы болып, 3000 км сағат жылдамдық барьерден өткен ұшақ болып табылады. Дәл осы алдарыңызда тұрған ұшақпен еліміздің бұрынғы қорғаныс министрі, халық қаһарманы, армия генералы Мұхтар Қапашұлы Алтынбаев 13 жыл бойы ұшқан болатын. Ал қарулы күштер қатарынан алынып тасталғаннан кейін Мұхтар Қапашұлы өзінің ұшағының кабинасын сақтап қалған екен. Ал 2015 жылы біздің музейіміз ашылғаннан кейін музейімізге халықтың назарына ұсынып отыр. Қазақстан қарулы күштер залы. Мұнда құрлық әскерлері, әуе қорғаныс күштері, әскери теңіз күштеріне тиесілі жәдігерлер қойылған. Бұл залда құрлық әскерінің арнайы қару-жарақтары мен киім үлгілері, ұшқыштардың өзі мінген ұшағы, парашютпен секіруші сарбаздардың арнайы жасақтарын көруге болады. Әскери музейдің ашық аспанасында техника павильоны бар. Мұнда 23 әскери көлік қойылған. Барлығы қарулы күштер санатында қызмет етіп, кейін музейге арнайы әкелінген техникалар. Музейдің мақсаты өскелең ұрпаққа патриоттық тәрбие беру, рухы биік ұрпақ қана елдің негізі бола алады. Себебі музейге кіріп шыққан жас ұрпақ мемлекеттің күші мен қуатын сезінеді, тарихын бағамдайды. Әскери бөлімдегі қару мен техника нағыз ұрыс алаңын көрмей, жастар соғыс қаруын тек музейден көрсін деп тілейік. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мықтыбай, Нұр-Сұлтан.
Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрамына ел аумағында орналасқан барлық әскери құрылым кіреді. 30 жыл бір армияның тарихы үшін өте қысқа уақыт. Ал тәуелсіз елдің қарулы күштері тұрғысынан алсақ, оның салмағы бір ғасырға татиттеуге болады. Өйткені жаңадан министрлік құру, елдің қорғаныс доктринасын қабылдау, армияны заманауи құралдармен жарақтандыру, әскердің әлеуметтік және қаржылық жағдайын шешу оңай іс емес. Мұқым елдің мұғым қалқаны қарулы күштеріміздің тарихы, әлеуеті мен құрылымы жыл сайын жаңарып өсіп келеді. Оның дәлелін еліміздің тұңғыш әскери музейінен көрсек болады. Қазақстан қарулы күштерінің әскери тарихи музейі 2015 жылы 1 желтоқсанда тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен ашылған. Алып кешеннен ел тарихындағы әскер тарихын және қазіргі таңдағы қарулы күштердің әлеуетін көруге болады. Музейде сирек кездесетін экспонаттар қойылған. 8 зал және 14 мыңға жуық жәдігер бар. 20-шы ғасырдың әскери тарихы залы. Бұл жерде Алашорда және Ұлы Отан соғысына қатысты жәдігерлер көрсетілген. Енді бұл жерде де халықтың қызығушылығын, назарын тудыратын жәдігерлер бар. Атап айтқанда бұл Рахымжан Қошқарбаевтың Рейхстагқа тіккен жеңіс туының көшірмесі 2017 жылы біздің музейімізге өткізілген болатын. Және де генерал-майор Панфилов Иван Васильевичтің жеке заттары, бұл қалта сағаты және де партиялық билетінің сырты. Өте құнды бағалы жәдігерлеріміздің бірі. Келесі зал көне заманнан 19-шы ғасырға дейін қазақ жерін мекен еткен тайпалар мемлекеттер жайлы мағлұмат береді. Қазақ жерінде әр заманда түрлі тайпалар өмір сүрген. Олардың қару-жарақтары, киімдері археологиялық зерттеу нәтижесінде табылған. Ал мұнда 20-шы және 21-ші ғасырдың қару-жарағы қойылған. Бақылау құрылғылары, әр түрлі снарядтар, сондай-ақ танкіге қарсы басқарылатын зымырандар. Бейбіт заманда да қаруың сай болса ғана айбарлы екенің анық. Қару-жарақтан бөлек музейде бейнелеу өнері залы бар. Портреттер көрмесі. Бұл жерде қазақтың беделді, атақты әскери тұлғалары мен батырлардың портреттері қойылған. 1992 жылдың 7 мамыры тәуелсіз Қазақстан үшін айтулы күн. Себебі сол күні тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өзінің 745 жарлығымен Қазақстан Республикасының қарулы күштерін құрды. Дәл сол күні елбасы өзінің 740 жарлығымен тұңғыш қорғаныс министрі ретінде армия генералы, Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы Сағдат Нұрмағанбетовті тағайындады. Дәл сол айтулы күн осы диорамада көрсетілген. Тәуелсіз ел тарихында тек екі әскери шенді армия генералы атағына ие. Оның бірі біз көрсеткен Сағдат Нұрмағанбетов болса, екіншісі Мұхтар Қапашұлы Алтынбаев. Алдарыңызда МиГ-25 ұшағының кабинасы көрсетілген. Енді МиГ-25 1996 жылға дейін ғана қолданыста болған. Қазіргі уақытта қарулы күштер қатарынан алып тасталған. Алайда бұл ұшақ әлемде ең алғашқы болып, 3000 км сағат жылдамдық барьерден өткен ұшақ болып табылады. Дәл осы алдарыңызда тұрған ұшақпен еліміздің бұрынғы қорғаныс министрі, халық қаһарманы, армия генералы Мұхтар Қапашұлы Алтынбаев 13 жыл бойы ұшқан болатын. Ал қарулы күштер қатарынан алынып тасталғаннан кейін Мұхтар Қапашұлы өзінің ұшағының кабинасын сақтап қалған екен. Ал 2015 жылы біздің музейіміз ашылғаннан кейін музейімізге халықтың назарына ұсынып отыр. Қазақстан қарулы күштер залы. Мұнда құрлық әскерлері, әуе қорғаныс күштері, әскери теңіз күштеріне тиесілі жәдігерлер қойылған. Бұл залда құрлық әскерінің арнайы қару-жарақтары мен киім үлгілері, ұшқыштардың өзі мінген ұшағы, парашютпен секіруші сарбаздардың арнайы жасақтарын көруге болады. Әскери музейдің ашық аспанасында техника павильоны бар. Мұнда 23 әскери көлік қойылған. Барлығы қарулы күштер санатында қызмет етіп, кейін музейге арнайы әкелінген техникалар. Музейдің мақсаты өскелең ұрпаққа патриоттық тәрбие беру. Рухы биік ұрпақ қана елдің негізі бола алады. Себебі музейге кіріп шыққан жас ұрпақ мемлекеттің күші мен қуатын сезінеді, тарихын бағамдайды. Әскери бөлімдегі қару мен техника нағыз ұрыс алаңын көрмей, жастар соғыс қаруын тек музейден көрсін деп тілейік. Әзиза Ғазезқызы, Аманжол Мықтыбай, Нұрсұлтан.
Отан қорғаушылар күнін Талдықорғандық Венера Темірбаевада атап өтуде. Ол өмірінің 20 жылдан астам уақытын әскери қызметке арнады. Жауынгер әйел ерлермен қатар иық тіресе жұмыс істеп, ұлы даланы қорғаған жан. Венера Темірбаева үшін 7 мамыр ерекше, қос қуанышқа бөленеді. Бірі отан қорғаушылар күні болса, екіншісі өзінің туған күні. Бүгін ол мерейлі 50 жасқа толды. Сәтті сәйкестікті жақсылыққа балайды. Бақпеделін тіпті бақытын осы саладан тапқанын айтады. Венера апай Жаркент қаласының тумасы. Алғашқы еңбек жолында туған жерінде ұстаздық қызметтен бастапты. Ал әскери адам болуына анасы Лида Бариғызы әсер етіпті. Тәуелсіздік алған алғашқы жылдарда әскери бөлімдерге қазақ тілді аудармашылар қажет болғанда қызына ақылын айтып, бағыттап, ақ батасын беріпті. Айтады ғой, еш қиындық көрмей, өз таңдаған мамандығыңды сүйе алмайсың, ұға алмайсың деп. Кейін мінекей 2001 жылы осы қызметке шақырылғаннан кейін тәртіп, әскери тәртіпті үйрендім. Осы мамандыққа мен бірден көне кеткенім анамның сөздері маған әсер етті. Қызым, сен соған лайықсың, мінезің лайық, сен осы деп форма киіп, пагон тағып өсетін адамсың деп. Венера Ахметқалиқызы кейіннен Талдықорғандағы 48-386 әскери бөлімге ауысады. О баста әскери қатал тәртіптен қиналғанын жасырмайды, бірақ табиғатынан өжет, қайсар әрі табанды болуы көп көмегін тигізіпті. Ерлермен иық тіресе қызмет атқарған, еңбекқор әрі аса жауапты, қатардағы жауынгерден капитан шеніне көтеріліпті. Мінсіз қызмет үшін медалінің иегері. Әскери тыныс тірлігінде сан қиындықтан, сан сынақтан мүдірмей өтуін өз мамандығына деген қызығушылықпен байланыстырады. Езу тарта еске алар сәттері де көп. Бірі алғаш рет парашюттен секіргені. Мен 40 жаста болдым, әрине оңай болған жоқ маған секіру. Бірақ барлық жігерімді алып, осы деп, мен өзім осы саланы таңдағаннан кейін өзімді көрсетуім керекпін. Мен ешқашан қорықпаймын. Жауынгер әйел өз бақытында өмірлік серігін де әскери саладан тауыпты. Бауыржан Есімбеков Талдықорғандағы 18-404 әскери бөлімінің қызметкері. Қол ұстасып, өмірде де қызметте де жарасып қатар жүр. Бірін-бірі бақытының бастауы санайды. Қасіретті жалғыз өзің көтер аласың, ал бақытты көтергенде екі адам болу керек деп. Соның үшін жанындағы жолдасым таңдағаным да әскери қызметкер болды. Екеміздің міне қиыншылықты көрген салада жүргеннен кейін енді осының жемісін жеп, рахатына бөленіп отырмыз. Мен өте бақытты әйелмін. Семьяда да қатал, балаларға да қатал. Енді өзі былай қатты не болса да жүрегі жұмсақ, аналық парызы, қонақ жайлы, үйде де сол әскери тәртіп. Ерекшелігі, Есімбековтар отбасымен тегіс әскери, ұлдары мен үлкен қыздары әскери қызметте. Ұлы жаста болса, капитан дәрежесіне жетіпті. Бір қызы әскери госпитальда дәрігер, екіншісі жауапты орындаушы. Кенжелері Алина әзірге мектепте, бақытты жұп балаларынан екі немере сүйіп отыр. Ұрпақтарын патриоттық рухта тәрбиелеп жатыр. Әрбірінің бойына ел мен жерге деген махаббатты дарытуда. Отан отбасынан басталады. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қапшағайдағы Бабашевтар әулетін көпшілік бүгінде әскерилер әулеті деп атайды. Себебі бұл шаңырақтағы отағасы да, отанасы да қарулы күштер сапында қызмет етіп келеді. Әкесі салған сара жолды қазір баласы мен немересі жалғастырып жатыр. Әскери қызмет Рахымжан Райымбекұлының бала күнгі арманы еді. Бір кездегі балаң жігіт бүгінде қатаң қатаң тәртіппен жауынгердің формасын армандаған ұл қазір сержант. Десантшы шабуылдаушы батальонында қалтқысыз қызмет етіп келеді. Қатарға енді қосылған жас сарбаздарды шынықтырады, шыңдайды. Мен сарбаздарды үйреткенде өзіміз үлгере, өзіміз үлгі болып көрсетіп, оларды жаттықтырып үйретемін. Яғни парашюттан секірген кезде ең бірінші өзім секіріп алдында тұрып
Бабашевтар отбасын көрген көп қызға қарай, себебі отағасы да, отанасы да әскери қызметкерлер. Жұбайы Мақпал да батальондағы радиотелефоншы. Істің ауыр жеңіліне қарамастан, арасында ерлермен қатар электресіп сапқа да тұрады екен. Түздегі қызметі қанша қауырт болса да, үйдегі міндетін бәрінен биік қояды. Менің отбасым әскери адамдар болған. Мен әрдайым сол әскери адамдар әке-шешеме қарап отырып қызығатынмын. Осы 2010 жылы Қапшағай қаласына келіп, өзімнің жолдасыммен таныстым. Декреттік уақытта біткеннен кейін әскери адам болуға өзімде келісім жасадым. Тезірек біреуіміз баланы дайындап жатсақ, біреуіміз тамақ дайындап жатады, сондайда қызықтар болып жатады. Кейде кеш келіп, бір заттарды, сабақтарын бірде оқытап атамыз. Яғни көп нәрсені үлгереміз. Сондай қызықтармен әскери қызметіміз өтеді. Рақымжан мен Мақпал қазір екі ұлы өсіріп отыр. Әкеге қарап өскен қос құлындары да қарулы күштер қатарында қызмет еткілері бар. Маған өскен кезде әскери қызмет болам, дәрігер болам. Қапшағай әскери қалашығы қай жағынан да озық. Жоспарлы түрде тұрғын үйлер салынып, жөндеуден өтеді. Аулалары мен ойын алаңдары жаңартылып отырады. Жайлы өмір мен тұрмыстың үлгісі. Жоғарыда біз көрсеткен отбасы мүшелерінің қызмет орындары мен шені түрлі болғанымен ұстанатын қағидасы ортақ. Ол әскери қызметке деген адалдық, қиында жауапты істі абыроймен атқару. Қамшат Мұхамеджан, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан. Қапшағайдағы Бабашевтар әулетін көпшілік бүгінде әскерилер әулеті деп атайды. Себебі бұл шаңырақтағы отағасы да, отанасы да қарулы күштер сапында қызмет етіп келеді. Әкесі салған сара жолды қазір баласы мен немересі жалғастырып жатыр. Әскери қызмет Рахымжан Райымбекұлының бала күнгі арманы еді. Бір кездегі балаң жігіт бүгінде қатаң тәртіппен жауынгердің формасын армандаған ұл қазір сержант. Десантшы шабуылдаушы батальонында қалтқысыз қызмет етіп келеді. Қатарға енді қосылған жас сарбаздарды шынықтырады, шыңдайды. Мен сарбаздарды үйреткенде өзіміз үлгі болып, көрсетіп, оларды жаттықтырып үйретемін. Яғни, парашюттан секірген кезде ең бірінші өзім секіріп, алдында тұрып. Бабашевтар отбасын көрген көп қызға қарай, себебі отағасы да, отанасы да әскери қызметкерлер. Жұбайы Мақпал да батальондағы радиотелефоншы. Істің ауыр жеңіліне қарамастан, арасында ерлермен қатар электресіп сапқа да тұрады екен. Түздегі қызметі қанша қауырт болса да, үйдегі міндетін бәрінен биік қояды. Менің отбасым әскери адамдар болған. Мен әрдайым сол әскери адамдар әке-шешеме қарап отырып қызығатынмын. Осы 2010 жылы Қапшағай қаласына келіп, өзімнің жолдасыммен таныстым. Декреттік уақытта біткеннен кейін әскери адам болуға өзімде келісім жасадым. Тезірек біреуіміз баланы дайындап жатсақ, біреуіміз тамақ дайындап жатады, сондайда қызықтар болып жатады. Кейде кеш келіп, бір заттарды, сабақтарын бірде оқытап атамыз. Яғни көп нәрсені үлгереміз. Сондай қызықтармен әскери қызметіміз өтеді. Рақымжан мен Мақпал қазір екі ұлы өсіріп отыр. Әкеге қарап өскен қос құлындары да қарулы күштер қатарында қызмет еткілері бар. Маған өскен кезде әскери қызмет болам, дәрігер болам. Қапшағай әскери қалашығы қай жағынан да озық. Жоспарлы түрде тұрғын үйлер салынып, жөндеуден өтеді. Аулалары мен ойын алаңдары жаңартылып отырады. Жайлы өмір мен тұрмыстың үлгісі. Жоғарыда біз көрсеткен отбасы мүшелерінің қызмет орындары мен шені түрлі болғанымен ұстанатын қағидасы ортақ. Ол әскери қызметке деген адалдық, қиында жауапты істі абыроймен атқару. Қамшат Мұхамеджан, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан. Қапшағайдағы Бабашевтар әулетін көпшілік бүгінде әскерилер әулеті деп атайды. Себебі бұл шаңырақтағы отағасы да, отанасы да қарулы күштер сапында қызмет етіп келеді. Әкесі салған сара жолды қазір баласы мен немересі жалғастырып жатыр.
Әскери қызмет Рахымжан Райымбекұлының бала күнгі арманы еді. Бір біздегі балаң жігіт бүгінде қызмет қатаң тәртіппен жауынгердің формасын армандаған ұл қазір сержант. Десантшы шабуылдаушы батальонында қалтқысыз қызмет етіп келеді. Қатарға енді қосылған жас сарбаздарды шынықтырады, шыңдайды. Мен сарбаздарды үйреткенде өзіміз үлгере, өзіміз үлгі болып, көрсетіп, оларды жаттықтырып үйретемін. Яғни, парашюттан секірген кезде ең бірінші өзім секіріп, алдында тұрып. Бабашевтар отбасын көрген көп қызға қарайды, себебі отағасы да, отанасы да әскери қызметкерлер. Жұбайы Мақпалда батальондағы радиотелефоншы. Істің ауыр жеңіліне қарамастан, арасында ерлермен қатар электресіп сапқа да тұрады екен. Түздегі қызметі қанша қауырт болса да, үйдегі міндетін бәрінен биік қояды. Менің отбасым әскери адамдар болған. Мен әрдайым сол әскери адамдар әке-шешеме қарап отырып қызығатынмын. Осы 2010 жылы Қапшағай қаласына келіп, өзімнің жолдасыммен таныстым. Декреттік уақытта біткеннен кейін әскери адам болуға өзімде келісім жасадым. Тезірек біреуіміз баланы дайындап жатсақ, біреуіміз тамақ дайындап жатады, сондайда қызықтар болып жатады. Кейде кеш келіп, бір заттарды, сабақтарын бірде оқытап атамыз. Яғни көп нәрсені үлгереміз. Сондай қызықтармен әскери қызметіміз өтеді. Рахымжан мен Мақпал қазір екі ұлы өсіріп отыр. Әкеге қарап өскен қос құлындары да қарулы күштер қатарында қызмет еткілері бар. Маған өскен кезде әскери қызмет болам, дәрігер болам. Қапшағай әскери қалашығы қай жағынан да озық. Жоспарлы түрде тұрғын үйлер салынып, жөндеуден өтеді. Аулалары мен ойын алаңдары жаңартылып отырады. Жайлы өмір мен тұрмыстың үлгісі. Жоғарыда біз көрсеткен отбасы мүшелерінің қызмет орындары мен шені түрлі болғанымен ұстанатын қағидасы ортақ. Ол әскери қызметке деген адалдық, қиында жауапты істі абыроймен атқару. Қамшат Мұхамеджан, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан. Қапшағайдағы Бабашевтар әулетін көпшілік бүгінде әскерилер әулеті деп атайды. Себебі бұл шаңырақтағы отағасы да, отанасы да қарулы күштер сапында қызмет етіп келеді. Әкесі салған сара жолды қазір баласы мен немересі жалғастырып жатыр. Әскери қызмет Рахымжан Райымбекұлының бала күнгі арманы еді. Бір біздегі балаң жігіт бүгінде қатаң тәртіппен жауынгердің формасын армандаған ұл қазір сержант. Десантшы шабуылдаушы батальонында қалтқысыз қызмет етіп келеді. Қатарға енді қосылған жас сарбаздарды шынықтырады, шыңдайды. Мен сарбаздарды үйреткенде өзіміз үлгере, өзіміз үлгі болып, көрсетіп, оларды жаттықтырып үйретемін. Яғни, парашюттан секірген кезде ең бірінші өзім секіріп, алдында тұрып. Бабашевтар отбасын көрген көп қызға қарайды, себебі отағасы да, отанасы да әскери қызметкерлер. Жұбайы Мақпалда батальондағы радиотелефоншы. Істің ауыр жеңіліне қарамастан, арасында ерлермен қатар электресіп сапқа да тұрады екен. Түздегі қызметі қанша қауырт болса да, үйдегі міндетін бәрінен биік қояды. Менің отбасым әскери адамдар болған. Мен әрдайым сол әскери адамдар әке-шешеме қарап отырып қызығатынмын. Осы 2010 жылы Қапшағай қаласына келіп, өзімнің жолдасыммен таныстым. Декреттік уақытта біткеннен кейін әскери адам болуға өзімде келісім жасадым. Тезірек біреуіміз баланы дайындап жатсақ, біреуіміз тамақ дайындап жатады, сондайда қызықтар болып жатады. Кейде кеш келіп, бір заттарды, сабақтарын бірде оқытап атамыз. Яғни көп нәрсені үлгереміз. Сондай қызықтармен әскери қызметіміз өтеді. Рахымжан мен Мақпал қазір екі ұлы өсіріп отыр. Әкеге қарап өскен қос құлындары да қарулы күштер қатарында қызмет еткілері бар. Маған өскен кезде әскери қызмет болам, дәрігер болам. Қапшағай әскери қалашығы қай жағынан да озық. Жоспарлы түрде тұрғын үйлер салынып, жөндеуден өтеді. Аулалары мен ойын алаңдары жаңартылып отырады. Жайлы өмір мен тұрмыстың үлгісі. Жоғарыда біз көрсеткен отбасы мүшелерінің қызмет орындары мен шені түрлі болғанымен ұстанатын қағидасы ортақ. Ол әскери қызметке деген адалдық, қиында жауапты істі абыроймен атқару. Қамшат Мұхамеджан, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Қапшағай қаласынан.